Assalamu alaikum Қазақтың да қазақтың маңдай сұры болып жүрген аурулардың бірі ол бүйрек проблемасы. Араб Эмет Дағыстандық компания осы бүйрек мәселесінде шешіп болған осында керемет өнім бар. Мен білемін сіздердің жақындарыңыз бар, таныстарыңыз бар. Ya diyalizge varıp jör, ya büyrekleri cumhur istemeydi. Büyrek, adamın büyreği cumhur istemesi ol, öte kıyın, kıyın cağdaydı. Sonuçtan sol adamlara haber verinizdir. Değeri bar, büyrektin değerisi bar. Kaçma ya kara gözlerimizi kıyın alıp jör, diyalizge varat. Sol canlı аптасына бір рет па жаңдай жоқ күн ара ма барып қандарын таза тұрады міне мынау жаңа сондай керемет өнім жаңа алла тағала осы шифасын салып береді иншалла бар ғой шифа алладан ғой помогает снять обострение и устранить другие признаки пиелонефрита дейді түсініңіз ба мына бүйректің қабынуын қайтарады екен және басқа да пиелонефриттің белгілерін айтарады. Обладает противовоспалительным, антимикробным, антиоксидантным, нефропротекторным действием. Дейді. Улучшается функциональное состояние почек. На бүйректің жағдайын, функционалдық жағдайын жақсартады екен. Уходит боли и другие симптомы пиелонефрита. Жаға, бүйректің ауырған және басқа да пиелонефриттің белгілері кетеді. Нормализуется выделительная функция, приходят в норм уровень белка и другие показатели анализа мочи. Енді мына бүйректің қандай да бір кері әсерінің жаңа белгілерін бәрі кетеді екен. Жылына бір не немесе 2-3 рет осы нені курсты пайдалану керек екен. Енді мына шөптің құрамын айтпай қояйын. Шөптің құрамы сол 14 түрлі шөп емдік. Ya her diagnozga özünün neleri var da qaytalanmaydı. Künne 3 merte tamaktan jart saat burun ya şay qasıq ben jep artından jılı su içiş kerek. Kurs 1-3 mesece deyit. Birden 3 ayğa deyin nan paydalanu kerek. Sol qazaq eli mine alıñızlar, paydalanıñızlar, emdeliñizler. Jäne соған жеткізбей алдын алған жақсы да кезген алудың.